И получил грант. Барлық сабақтарға, барлық дайындықтарға қатысып, биыл өзім барамын іскүлге деп шешім қабылдап, осы қанша қиын болса да, қиыншылық болса да бәріне шыдаймын. Және де сенім, өзіме деген сенімім артты. Өйткені бұл деген көп адамдар үйде отырып қалады, мысалы көздері көрмей қалса, мысалы сол адамдарға күш береді. Жоспарда 500 километр жүріп өтпекшіміз, қазірге Алматы қаласынан Есіккөлге дейін, Шолпан атаға дейін 500 километр. Этих ребят я знаю уже 9 месяцев. Зағип және нашар көретін бұл балаларды 9 айдан бер білем. Олардың жүректері сондай кең. Адалын айтсақ, кей жағдайда көзі сау, аяқ қолы бүтін біз тәрізді адамдардан осылар артық. Бұлардың командасына қосылу мен үшін үлкен абырой. Это была честь присоединиться к этой команде. Вот в прошлом году, как показал опыт, вот мы когда ездили в Астану, там за 9 дней мы проехали 1200 километров, очень много мусора по трассам, вдоль трасс, вернее, и мы его собирали. В этом году возникло желание об этом снять ролик такой, но мы не будем как бы мотивационного характера, да, я думаю, что он понравится. Келген көрермендер, жанкүйерлер, бұл жерде жолда. Аман есен оралуларыңызға. Конечно! Мында келіңдер! Thank you.